Біз бүгін әріптерді үйренеміз. Әріптер әлеміне қош келдің. Балалар, мынау А әрпі. А әрпінен басталатын қандай сөздер білесіңдер? Ана, аю. Бұл не? Бұл Ә әрпі. Қараңдар, бұл да Б әрпі. Бала, бүркіт, балапан не бәрі Б әрпінен басталады. Б, Б, Б. Б. Бұл қандай әріп? В әрпі. Велосипед, витамин, бәрі В әрпінен басталады. В, В. Бұл Г әрпі. Гүл, глобус, гитара, бәрі Г әрпінен басталады. Г, Г. Бұл да Қ әрпі. Ғарышкер, ғарыш, ғажайып, бәрі Қ әрпінен басталады. Бұл қандай әріп? Дос, доп, дәмді, бәрі Д әрпінен басталады. Д, Д, Д. Бұл қандай әріп? Ертегі, елік, езу, е бәрі Е әрпінен басталады. Е, Е. Бұл қандай әріп? Ежик, елка, е бәрі Ө әрпінен басталады. Е, Е. Қараш, бұл жолбарыс. Жолбарыс, жеміс, жұлдыз бәрі Ж әрпінен басталады. Ж, Ж, Ж. Қарашы, зымыран ұшты. Зымыран, зебра, зейін бәрі З әрпінен басталады. З, З. Ит бізбен бірге келе жатыр. Ит, ине, иіс те бәрі И әрпінен басталады. И, И, И. Қатты ауырмады ма? Жоқ, йод жақтың ғой. Йод, йодты су, йод. Бәрі И әрпінен басталады. И, И. Қараш, көбелек алақаныма қонды. Көбелек, кәмпит, кітап бәрі К әрпінен басталады. К. Қарашы, құстар қалай ұшып барады? Қобыз, құс, қар. Бәрі әрпінен басталады. Қ, мынау не сонша қышқыл? Ол лимон. Лимон деген сөз Л әрпінен басталады. Л, Л. Менің машинам озды. Машина, мектеп, мұз бәрі М әрпінен басталады. Нан қандай жұмсақ әрі дәмді. Нан, Н әрпінен басталады. Нан, Н, Н. Қоңырау даңғырлап тұр. Қоңырау мен даңғырлақта ң дыбысы бар. Н, Н. Мені ұстап көр. Орамалым желбіреп кетті. Ойын, орамал, орман бәрі О әрпінен басталады. Өзеннің бойында өрік өсіп тұр екен. Өрік, өзен, өлең бәрі Ö әрпінен басталады. Ö. Қараш, пойыз бен піл бірге тұр. Ойыз, піл, пеш бәрі П әрпінен басталады. П, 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 П. Менің роботым сені қуып жетеді. Робот, ролик, ракет бәрі Р әрпінен басталады. Р, Р, Р. Қараш, қандай үлкен сәбіз. Сәбіз, сурет, сиыр бәрі С әрпінен басталады. Туған күнге торт та торғай да келіпті. Торт, торғай, түйе бәрі Т әрпінен басталады. Т, Т, Д. Мынау не? Бұл уық. Киіз үй уықсыз тігілмейді. Уық У әрпінен басталады. Қарашы, анау ағашта не бар? Бұл ақ құс ұясы. Тыныш ойнайық. Құс ұшып кетпесін. Ұя, О, О. Қара, ана жерде үйрек жүзіп жүр. Ал артында біздің үй тұр. Үйрек те, үйде Ү әрпінен басталады. Гол! Футбол керемет ойын. Футбол, форма, фломастер. Бәрі Ф әрпінен басталады. Ф, Ф. Қарас, бұл хат бізге арналған сияқты. Хаттың ішінде сурет те бар екен. Хат Х әрпінен басталады. Х, Х. Қарашы, бұл айдаһар ғой. Иә, айдаһар сөзінде х әріпі бар. Х. Қараш, ол қалпақтан көгершін шығарды. Циркте бәрі ғажап. Цирке Ц әрпінен басталады. Ц. Менің чемоданым дайын. Шайымды ішіп болдым. Ал кеттік, чемпион. Чемодан, чай, чемпионы бәрі Ч әрпінен басталады. Ч, Ч. Ой, менің шарым ұшып кетті. Шар, шаңырақ, шоколад не бәрі Ш әрпінен басталады. Ш, Ш. Менің тістерім жарқырап кетті. Өйткені біз тісімізді щеткамен тазалаймыз. Щетка сөзі Щ әрпінен басталады. Бұл қандай әріп? Дауысы жоқ сияқты. Жуандық белгісі. Ол дыбыс емес. Ах, бүгін күн ыстық сияқты. Иә, міне саған су алып келдім. Ыдыс Ы әрпінен басталады. Қараш, мына жерде бір үн бар сияқты. Ішінде кім бар екен? Тышқан ба, қоян ба? Үн де І әрпінен басталады. Мынау қандай әріп? Неге өзі үнсіз? Бұл ма жіңішкелік белгісі. Яғни ол дыбыс емес, тек дыбысты жіңішкелеу үшін керек. Қараш, мынау шұңқыр қазып жатыр. Бұл экскаватор. Қандай күшті техника. Экскаватор Э әрпінен басталады. Қараш, мынау аю. Ол мейірімді екен. Аю деген сөзде ю әрпі бар. Ю, қарашы, қоян шықты. Қандай сүйкімді. Қоян деген сөзде я әрпі бар. Я, я, я. Бізбен бірге әріптерді үйренгендеріңе рахмет. Сендерге ұнады ма? Қош болыңдар, балалар.